Бұл әлем жұмыс істемей ақша тапқысы келетін жалқауларымен жұмыс істеп, бірақ бай болғысы келмейтін ақымақтардан тұрады. Күнімен жұмыс істейтін адам ақша табуға уақыт таппайды. Ақшаға сатып алуға болатын дүниелер өмірдің кереметтері емес. Ақша талғамға қызмет етеді. Ақша қажет болса, бөтен адамдардан сұра. Ақыл керек болса, досыңмен сырлас. Ал саған ештеңе қажет болмаса, туыстарыңа бар. Мен адамдарды ақшаны ұстауларына қарап бағалаймын. Ақша мақсат емес, ол адамның қателескен, қателеспегенін білдіретін дәлел. Бірі, ақшамен ойнама, тәуекелге барма десе, екіншісі, тәуекелді басқаруды үйрен дейді. Ақшаның құлы болуға да, бие болуға да болады. Ақша биліктің бір түрі, бірақ қаржы сауаты одан да құдіретті күш. Ақшаға деген құмарлық бар жауыздықтың тамыры. Бар жауыздықтың тамыры ақшаның тапшылығы. Мені ақша қызықтырмайды, немесе әңгіме ақшада емес деп кедей әкем айтатын. Ал бай әкем ақша бұл билік деп өз пікірінен қайтпайтын. Байлық басы көпке байлаулы емес, базарда ақша болатынға байлаулы. Ісмер қайда жүрсе де ақша табады. Француз, орыс һәм өзге жұрттың тарихынан көрінеді. Молда үкіметте ақша алса, сатылып кетеді. Рухани іс аяқ асты болады. Жалақы алған молдалар үкіметке жетекшіл болып еріп кетеді. Қатты керек болған заттарды ақшаға сатып ала алмайсыз. Адамдар әртүрлі болады. Біреулер ерекше бір нәрсе ойлап тапқысы келсе, енді біреулер сол нәрседен қалай ақша түсіруді ойлап отырады. Барлығын ақшамен байланыстырудың қажеті жоқ. Одан да асқан құндылықтар бар екенін ұмытпайық. Ақшасы жоқ адам кедей емес, арманы жоқ адам кедей. Уақыт ақша. Мен бай емеспін, бірақ ақшасы бар жарлымын. Бірақ бұл екеуі бір емес. Ақшаның еш мәні жоқ. Ол тек белгілі бір мақсатқа жету құралы. Ақша неге қабілетті екенін және ең бастысы не істеуге күші жетпейтін түсінуіміз керек. Адамның өзінің ақшасынан, үй-жайынан, қора-қонысынан айырылу аянышты емес. Мұның бәрі адамға тиесілі емес. Ал адам өзінің шын меншігі, өзінің адамды қадір-қасиетін жоғалтса, бұл енді аяныштақ. Тамаша көлікпен үлкен үй сенің әлі жеткілікті бай немесе ақша табу икемінің мол екенін білдірмейді. Мен үшін ақша орындалған борыштың жетістігі. Егер сіз тек ақша үшін жұмыс істесеңіз, оны ешқашан жеткілікті мөлшерде таба алмайсыз. Ал егер жұмысыңызды сүйіп істесеңіз және тұтынушыларыңызды бірінші орынға қойсаңыз, мол табысқа кенелесіз. Сіз неліктен электр шамын жасағаныңызды білесіз бе? Жоқ. Бірақ бір білерім үкімет бұл үшін адамдардан қалай ақша алуды жақында ойлап табатын болады. Емшілер кеседі, күйдіреді, ауруды қинайды. Сосын осы жұмысы үшін ақы алады. Бастыққа немесе ірі компанияға жұмыс істеу ақша мәселесін шешпейді. Ақша бәрін жасай алады деп есептейтін адамдар, ақша үшін бәрін жасаудан тайынбайтындар. Адамды адам ететін ақша. Әлі ешқашан жарлы жақыбай лайықты да қадірлі болған емес. Ақша шіркін майдаланса тиын ғой, адам бірақ майдаланса қиын ғой. Ақындық өлең дегеннің өзі сондай пакиза, таза дүние, оған ақша араласса құрайды. Жоқ, жан шошырлық жағдайға тап болмай тұрғанда ақшаның бәрін көлікке жұмсап үлгеру керек. Адамға жеңіл ақша бергенше, адамға жұмыс бер қолдан келгенше. Бейне ақша тауарға, тауар ақшаға айналған секілді, от барлық нәрсеге айналады. Барлық нәрсе де отқа айналады. Өмір ақша мен уақыттың ойынан тұрады. Әдетте егде жастағы кісілер жастарға ақша жинауға кеңес беріп жатады. Бұл нашар кеңес. 5 теңгеліктерді жинамаңыздар. Мен 40 жасқа жеткенше өмірімде бірде бір рет долларды жинап көрмеппін. Бизнес әлемінде табыстың тек екі ғана түрі бар. Ақша мен тәжірибе. Бірінші кезекте тәжірибе жинаңыз, ал ақша кейінірек келеді. Рим маған туристерге әжесінің мәйітін көрсету арқылы ақша табатын адамды еске түсіреді. Ақша табу жолы көшеде қан төгіліп жатса да сатып алу. Ақша үшін ақша табуға барлық уақытын арнаған адамнан сұмырай және бейшара жанды білмеймін. Біз ақша салған әмиянды жоғалтсақ қайғыра бастаймыз. Ал басымызға келген естіген немесе оқыған, егер біз оны еске сақтап өмірде қолдансақ,
көп жақсылық әкелетін ғажап ойды жоғалтып алсақ, немесе ұмытсақ, оның миллиондардан да қымбат екенін біле тұра, онша қынжыла қоймаймыз. Қолға ұстамайынша ақшаңызды жұмсамаңыз. Сараңды ақшамен, тәкаппарды жалынышпен, ақымақты қулықпен, дананы шындықпен жеңесің. Төмен адамға ақша, орташаға ақша мен құрмет, ал тәуір адамға құрмет қажет. Өмір мен ақша туралы олар таусыла бастағанда еске алады. Жеке адамның иелігінде берілген материалдық игіліктерді пайдаланбау, өзінің денсаулығынан аяу, мүкәммәл жинау, ақыретке сақтап қою, өлгеннен кейін қолданамын деп ойлау қаржы айналымына жасалған зұлымдық.